Сот жас сөзінде сөз сотталушы Гүлнар Сарынқызы берді. Құрметті сот, құрметті сотқа қатысушылар. Маған тағылған айып қазір Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 179-шы бабы, 2-ші бөлігі, 182-ші бабы, 2-ші бөлігі, 24-ші бөлігі, 207-ші баптың 1-ші бөлігі бойынша айып тағылып отыр. Қылмыстық кодекстің 182-ші бабының 2-ші бөлігі экстремистік топтың әрекетіне немесе оның жасайтын қылмысына қатысу бойынша деген айып. Айыпталатын ісінде тергеумен анықталмаған уақытта шамамен 2022 жылдың сәуірінде Төреқұлов Андреева экстремистік топ құрған және идеологиялық көзқарастары бір адамдарды біріктіріп өздерінің алдап қойған мақсаттарына жетіп өзінің алға қойған мақсаттарына жету үшін дикер экстремистік топтың құрамына азаматтар Күржахановты, Нұрлановты, Қисынбаевты және Қонарды қатыстырған деп жазылған. Және айыптау актісінде осы экстремистік топтың мүшесі екенімізді дәлелдеу үшін үш кездесуді жазған. Олар 5-ші қазан, 16-ші қазан, 21-ші қазан. Енді мынандай негізінде сұрақ туады. Экстремистік топ сәуірден бастап құрылған екен. Мен бұл осы үш кездесуде, жаңағы айыптау актісіне кірген үш кездесуде Андреевті екі рет көрдім, Төреқұловты бір рет, Илікбаевты бір рет, Қисынбаевты жаңағы 15 минут кіріп шыққан кезде 5 минут, 15 минут па сонда көрдім. Қалғандарында барлығында Тұңғатарова маған келіп жүрген, жаңағы шақырып жүрген және сол Тұңғатарова Күлжахановпен Нұрлановты өзімен бірге ертіп келіп жүрген. Сонда сұрақ, 182-ші бап бойынша экстремистік топта өмірінде жаңағы 16 күннің ішінде бір рет көрген адамдармен қалай мен экстремистік топ құрып, соның ішінде көзқарасымыз бір болып, осындай әрекетке барыппыз. Қазақстан Республикасының жоғарғы сотының 21 маусым 2001 жылғы нөмір 2 нормативтік қаулысының 11-ші 14-ші баптарына сәйкес алдын ала сөз байласқан адамдар тобының бір қатар қылмыстары белгілі бір уақыт бойы кесілген әрекеттер, қылмыстық әрекеттің тұрақты нысандары мен әдістері арқылы жасау фактісі қылмыстық топтың болуын тану үшін жеткілікті негіз болып танылмайды деп көрсетілген. Олай болатын болса, бір екі рет кездескен адамды, бір рет көрген адамды, анда-санда оңында есінде ешқайсысы жоқ. Сонда мен қалай бұл экстремистік топтың мүшесі болып, жаңағы осынша істер жасаған болып тұрмын. Қылмыстық топ неғұрлым жоғары ұйымдасумен және орталықта орнықтырылығымен алдын ала сөз байласқан адамдар тобымен ерекшеленеді. Оның белгілері басшының болуы және оған басқа мүшелерінің бағынуы, басқа қатысушылардың оған өзінің мүше екенін мойындауы, белгілі бір иерархиялық және орталық қағидалардың сақталу болуы мүмкін. Қазақстан Республикасының жоғарғы сотының 2017 жылғы 8 желтоқсанындағы номер 11 террористік және экстремистік қылмыстар туралы заңнаманы қолдану бойынша сот практикасының кейбір мәселелері туралы нормативтік қаулысының 21 тармағына сай Қазақстан қылмыстық кодексінің 182 бабының 2 бөлігі бойынша экстремистік топқа қатысқаны үшін қылмыстық жауаптылық осы топтың қатысушылары оның заңсыздығы мен өзінің оған жататындығын және экстремистік мақсаттарды іске асыру үшін іс әрекеттерін түсінген жағдайларда басталады делінген. Сонда бұл бізге тағылып отырған айып, құрметті сот, ісінде алдын ала жоспарланған және сол жоспарлы түрде белгіленген адамдарды біріктіріп экстремистік мынандай топ бар деп көрсету үшін жасалған құрастырылған іс деп ойлаймын. Өйткені маған тағылған тағы да айып 179-шы баптың 2-ші бөлігі адамдар тобы немесе алдын ала сөз байласу арқылы адамдар тобы жасаған Қазақстан Республикасының конституциясын бұзып
билікті күшпен басып алды, немесе билікті күшпен ұстап тұрды, мемлекеттік қауіпсіздігіне нұқсан келтірді, не Қазақстан Республикасының конституциялық құрылысын күшпен өзгертуді насихаттау, немесе оған жария түрде шақыру, сол сияқты осындай мазмұндағы материалдарды тарату мақсатында дайындау, сақтау немесе тарату. Сот бірде бір бейне жазбада болсын, аудио жазбада болсын, менің тарапымнан конституциялық құрылысты билікті күшпен басып алу, немесе осыған байланысты айтылған бірде бір сөз жоқ. 272-ші бап, жаппай тәртіпсіздік 24-ші бапқа байланысты қылмысқа дайындалу және қылмысқа оқталу. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 272-ші бабы 1-ші бөлігі күш қолданумен, қиратумен, өртеумен, бұзумен, мүлікті жоюмен, атыс қаруын, жарылғыш заттарды немесе жарылғыш құралдарын қолданумен, сондай-ақ билік өкіліне қарулы қарсылық көрсетумен ұласқан, оның ішінде шетелдік көздермен алынған қаражатты пайдалана отырып, жаппай тәртіпсіздікті ұйымдастыру деген. Екі бап. Мен сотталушылармен, құрметті сот, алғашқы рет 5 қазанда 22 жылы кездестім. Ал қылмыстық кодекстің 179 бабы мен 272 баптары 3 қазан күні маған байланысты шығарылған қаулыда алдын ала белгіленіп, мені деструктивті діни ағымды ұстанушы деп әлі болмаған кездесуде қаралатын мәселелердің жоспарын белгілеп, әлі болмаған іс-әрекетке Қылмыстық кодекстің баптарын тағайындаған қаулыда қонардың іс-әрекетінде Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 179 және 272 баптарымен көзделген қылмыстық белгілері қарастырылатынын ескеріп деп әлі болмаған іс-әрекетке баға беріп қаулы шығарған. Қылмыстық кодекстің 179 және 272 баптарына сәйкестендіру үшін кездесулерді өздері ұйымдастырып, аудио және бейне жазбалардың стенограммаларына айтылған ойдың мағынасын өзгерту үшін бір сөздің орнына басқа сөзді жазып, естіліп тұрған сөздерді естілмейді деп көрсетіп, фальсификация жасаған. Әр аудио және бейне жазбалардың бірнеше стенограммалары жасалған, және олардың арасында айтарлықтай айырмашылықтар бар. Бірінші стенограмма, құрметті прокурор, кешегі сіздің айтуыңыз бойынша, бұл кәдімгі бейне аудио жазбалардан алынып, әйелдерді жүдеп, женщина, еркектерді емдеп белгілеген стенограммалар жасалған. Әйелдер жаңағы Ж, Ж1, Ж3, еркектер М2, М4, М5, М11 деп белгіленген стенограммалар. Бұл стенограммалардың өздерін жасаған кезде естіліп тұрған сөздерді естілмейтін орнына көп нүкте қойып кеткен. Өйткені біз өткенде жаңағы видео аудионы қараған кезімізде естіген естіліп тұрған сөздерді мына стенограммаларда нүкте қойып кеткен. Енді осы стенограммалардың өзін алып, осы жасалған стенограмманы жаңағы коммуникаттардың аты жөндердің бас әріптерімен белгілеп, айтылған ойдың мағынасын өзгерту үшін, жаңа осы стенограммадағы сөздердің өзін өзгертіп, бір сөздің орнына басқа сөзді жазып, бір адамның айтқанын басқа адамға ауыстырып жазып, басқа біреу жайында болып жатқан әңгімені адамның өзі жайында айтқандай етіп өзгертіп, не болмаса сөйлемді бұйрық рай түріне келтіріп, назар аударуға жеткен жерлерді қара қалың әріптермен жазып, коммуникаттардың есімін аты жөнінің басқа әріптермен белгілеп, 3-4 томдық құрастырған. Мен негізінде басында мен ұсталған кезде, құрметті сот, мен түсінбедім не үшін ұсталғанымды. Менде не қару жоқ, не наркотик жоқ, не экстремистік әдебиет жоқ. Мен енді сұраған кезде не үшін, сіз сөз айтқансыз деп. Енді мен түсінбедім мен қандай сөз айтқанымды. Негізінде басында мен ойладым, мен 2020 жылы мақала басып шығарғам, конференцияда сөйлегем. Негізгі сол кезде болатын жаңағы мәселелер бойынша көп мәселені көтердім. Сол кезде мынау пандемия мәселесін көтердім, вакцинация мәселесін көтердім. Енді соған байланысты осындай нәрсе болған шығар деп ойлаған. Маған айтқан кезде сол сіздер сөйлегенсіздер деді. Бірақ не сөйлегенімізді, қай жерде, қандай сөйлегенімізді мен анық білмедім. Кейіннен мынау іспен танысқаннан кейін стенограммаларды ашып отырсам, барлық мәселе сол стенограммада екен. Сол мені алдын ала жаңағы деструктивтік діни ағымның
несе ағымның ұстанушысы деп алдын ала мен негізінде дінтанушы маманның профессорымын. Университетте қаншама дінтанушы Қазақстан бойынша дайындадық. Соны алып келіп, мен үші күні, мен әлі ешкіммен кездескен жоқым, ешкімді көрген жоқым, сол кезде мені деструктивтік діни ағымның ұстанушысы деп, маған мына 179 бен 278 бапты алдын ала жоспарлап біліп отыр. Сөйтіп қаулы шықтым. Енді сол қаулыны жаңа дәлелдеу үшін стенограммаларды, менімен кездесулерді ұйымдастырып, офисте отқан кезде офисқа ертіп келіп, жаңа үш кездесуді көрсетіп отыр ғой. Офисқа ертіп келіп, енді сол жердегі айтылған сөздердің өзін өзгерткен ғой мағыналарын. Стенограммаларды қарап отырсам, негізінде олар енді ойлаған жоқ, бұлай терең қазбалап қарайтын өзді. Өйткені менің негізгі вуздағы жұмысым қағазбен жұмыс болды да, сондықтан мен олардың ойланбаған нәрсесін мүмкін бүйтіп қарастырып жатқан шығармын. Өйткені көп нәрсе адамдарға көрсетсем, мына стенограмманы сен осылай сөйлеттің деп, адам қорыққаннан ақ сөйлеген екен, мен кешіріңдер, мен осындай нәрсе жасаған екенмін деп айтады. Ал мен өзім ешқандай еш уақытта мемлекетке өмір бойы қызмет етіп, мемлекетті көтереміз деген нәрседен басқа айтпағанымды білем. Сондықтан мен сол стенограммаларды дұрыстап қарап қазбалағаным негізінде дұрыс болды деп ойлаймын. Енді қараңыз, бір адамның сөзін екінші адамға ауыстыру. Мысалы, жаңа 6-шы компакт-дискте, 16-шы күнгі, қазан 16-шы қазан күнгі, 6-шы компакт-дискте Андреевнаның айтқан сөзін, просто менің басқа да тірліктерім бар еді, сайлау болғандықтан адамдар сайлауға естілмейді, әкім сайлап жатыр, ешкіммен таныстырған жоқ, естілмейді, бұл жұмысым қалып қалды. Деген сөзді әкеп, 4-шы томға менің сөйлеп айтқанымды жазып қойғанда, СК деп жазып қойғанда, просто менің басқа да тілектерім бар, сайлауға плохая слышимость, бүкіл жұмысым қалып қалды, деп бұл сөзді маған әкеп жазып қойған. Сосын 6-шы компакт-дискте осы 10-шы күнгі қазанда, жаңағы 22-ші жылғы, Төреқұловтың сөйлеп тұрған сөзін плохая слышимость деп 4-шы томға маған жазып қойғанда, оның барын ойладым, неге мұны плохая слышимость, мен айтылмаған сөздерді неғып жазып қойған, сөйтсем сайлауға байланысты айтылып айтқан әңгімелерге апарып, осы сөздерді анау басқа жерге апарып тік қояды екен де, мен соған қызу әңгімелерге қатысып айтқан адам ретінде көрсеткісі келген нелер бар екен де, жоспарлары. Екінші жоқ сөздерді жазған. 6-шы компакт-дискте, 16-шы, 10-шы, 22-шы ешқандай неде компакт бұл жерде жоқ, бірінші алған стенограммаларымда 4-шы томға әкеп жазып қойған. 4-шы том 61-67 беттерде мен сөйлегендерім жазып қойған жаңағы плохая слышимость барлығы шығады, плохая слышимость. Одан кейін тағы да мына сайлаудың плохая слышимость 5-6 үлкендер. Бір жағынан қарап отырсам, бұл мағынасыз сөздер ғой, бұл сөздермен не істеуге болады деген десем, кейін бұл ана сараптаманың ішіне әбден жақсылап тұрып қосылған сөздер екен. Енді мағынасын ауыстырып жазған сөздер. 6-шы компакт-дискте 16-шы 10-шы 22-шы жылы. Менің сөздерім, сонымен айтып отырмыз, қазір бірінші, біз естілмейді, біз анау біреулерге анау мынау деп айта алмайсың, естілмейді, бұрыннан болды. Бұл бұрыннан болған бір оқиға, несі мағынасын ол бізде жаңағы дұрыстап тыңдасағаны байқалатын. Бірақ 4-шы томға әкел, 4-шы том 61-67 беттердің арасында бүйтіп жазған, ескі, мен соны айтып отырмын ғой, қазір бірінші біреулерге анау мынау деп айтуға болмайды. Сөйткенде бұл сөйлемді бюрократия келтірген. Осы сөйлемді жаңағы сарапшылар өздері сараптама жасаған жерде барлық жерге кіргізген. Енді 6-шы компакт-дискте бермей отыр ғой ақшаны, мен сөйлеп жатырмын да, естілмейді. Ол жақта бермей отырған, естілмейді. Ақшаны жинаған ғой, енді ақшаны алайын десе Народный банк, естілмейді. Заказ берген, сөйтіп өзінің де ақшасын. Бұл соқыр еститін сөз, бұл біреу туралы айтылып жатқан нәрсе. Өзінің ақшасын аламай отыр, естілмейді, естілмейді дегенмен, біреу жайында айтылып жатқан сөзі өзінің де ақшасын ала алмай отыр деген сөз бар да. Ал енді осыны деп 4-шы томда 61-67 беттерде бермей отыр ғой ақшаны, плохая слышимость. Ол жақта бермей отырған, плохая слышимость. Ақшаны жинағаным ғой. Сонда бір жерде менің ақша жинап жатқанымды көрсеткен. Бұның бәрін мен басында түсінбедім. Неге осылай жасады? Маған қандай қатысы бар десем, айыптау актісінде мені жаңағы спонсор етіп көрсету мақсатында мен өзім ақша жинап жатқаным сияқты қылып, әр жерге кіргізіп, осындай әңгімелерге қосқан екен.
алтынчы енді бірінші компакт дейс 8 күні 8-ші қаңтарда жаңағы Сания Күнғатарова маған келіп мені жиналысқа шақырды және сол кезде жаңағы не сайлау жайында митинг болады жиналыс болады соған келіңіз деген кезде мен айтқаным бар ол митингтің қажетіне жаңа петиция жазып электронды петиция емес қолмен қағаздармен қол жинап сөйтіп көрсету керек егер сайлауға қарсы болсаң мыңша адам қарсы соны жасап көрсету керек деген жерлерде былай айтқан екенмін бірінші компакт диск 8-10-22 петиция электронды қажет емес сөйтіп қағазға жинап миллион 5 миллион 10 миллион жинау керек та соның бәрін электронды қылып снимок жасап жіберу керек деген сөзді 4-ші томда 28-32 беттерде петиция электронды қажет емес сөйтіп көп қағаз жинап мысалы 50 адам 500 адам 10 мың адам жинаймыз да соның бәрін электронды кіріп жан жаққа жіберу керек сонда мына жерде миллиондаған қол жина деп тұрған нәрсені жаңағы адам жинап жан жаққа жіберу керек деген неге келтірген 6-ші компакт дискіде көп қағаздар шығарып астына қолды қойып 1-2-3 деп мына жерге қағаздарда 40 па 50 адамдай ма деген сөздерді әкелгенде мына жерде 4-ші томға кіргізген көп қағаздар шығарып құлақайсылшыңыз 40 па 50 адамдай ма енді 6-ші компакт дискіде бір айдай барда соның бәрін жинап басып суреттің бәрін реттеп естілмейді басып түсіріп алу керек міне 5 миллион ба 10 миллион ба естілмейді халық қарсы бұл жерде тек қана қол жинап митинг керек жоқ қол жинап жібер деген нәрсені енді мына жаққа былай өзгертіп жазған бір айдай бар біреу екеу үшеу плохая слышимость жинау керек та плохая слышимость жинап плохая слышимость 10 мың адам бар плохая слышимость қарсы бұл жерде айтылатын ой кәдімгі адам жина адам жина адам қарсы адам көтеру деген мәселеге алып келіп тұр бұлар енді жаңағы Тұңғатарова маған айтады 6-ші компакт десе ол жастар ше дейді а мен айтамын ол жастармен программаны жасай береміз жаңағы күзет организациясы бар соны құру керек сол мекемені қалай айтады сол күзет организациясын официально құрып то жасау керек деймін да енді мына 4-ші томға өзгертіп былай жасайды Тұңғатарова ол жастар ше мен айтамын ол жастармен жұмыс жасай береміз жаңағы плохая слышимость организация плохая слышимость соны плохая слышимость адамдары болады сонда бұл жерде жаңағы то құрып күзет организациясын официально құрып көмектесеміз то жасап береміз дегенді мына жерге организация жасап адамдар жинайды дегенге келтіріп қойған енді бірінші компакт дискіде сол 8-10-22 осы мен айтып тұрмын да осы жерде бар ғой деп жаңағы алдында болған әңгіме болып жатқан нұрсила сол ахметжанның несінде студиясында болып жатқан әңгімені көріп отырмыз ана неден бір кісі журналист өзінің несін сұхбатын беріп жатыр соған мен айтып жатырмын иә осы жерде бар ғой бұл үлкен саясат жатыр жалғыз біздің емес естілмейді қазір енді орыстарға қарсы деп жатыр ғой иә деп қоямын ол иә дейді мен айтамын петиция басып жіберу керек деймін сол ертең келгенде енді осы кезде жаңағы Тұңғатарова айтады мен жиналысқа шақырып келіп отырып мынау алдындағы сөздің бәрін 4-ші томда жоқ деп қойған не болмаса плохая слышимость деп қойған а Тұңғатарова айтып жатыр ертең сол ертең келсеңіздер гүлсім тәпек өзінің осы ерсағын айтсыз сіз мына криптовалютаны айтыңыз мен жиналысқа шақырып жатқан кезде оның бәрін алып тастаған 4-ші томнан 6-ші компакт дискіде мысалы жай ғана айтылған сөздерді мен Тұңғатарова айтып отырмын ауырып отырсың ғой деймін ауырып отырсыз ба деген сөздердің бәрі мына 4-ші томға келіп сөздің арасында плохая слышимость деп қойғанда бір әңгімені керемет әңгіме айтып жатқандай қылып қойған сонда мына жерде айтып тұрмын менде тұр ғой қазір естілмейді бұл деген баспана сосын сол естілмейді сатып алады кошелек туралы айтып жатқан сөздің бәрі мына жақтың бәрін мен алып тастағанмын енді сөздердің орнына басқа сөздер жазып ауыстырғанмын бірінші компакттек 8-10-22 болғанда мен айтып жатырмын қазір анау масондар ана естілмейді отырған жаңағы енді америка япония бәрі суға кетеді масондық система туралы болып жатқан әңгімеде 4-ші томға алып келгенде қазір анау расчетта отыр ғой жаңағы деп масон деген сөздің бәрін расчетта деген сөздермен ауыстырған мен осы бірінші компакт дискіде 8-10 мынау бірінші не митинг жасаймын де сен митинг жаса жасама ол деген сол күні өшеді
Ано он митинг часа, ешкин келмейт деп сөйлеп жатырмын. Мына жерге алған кезде, сөзді алыстырып 4-ші томға, мына бірінші басқа жол жоқ, революция жасаймын десең, көбінекте оған. Сен митинг жаса жасама, ана он митинг жаса ешкин келмейт деп. Сонда мен митинг туралы айтып отқан сөзімді революцияға айландырып, революция жасаймын десең деген сөзге ауыстырған. Енді бірінші компакт дискте сол басында түсіру керек те, әрқайсысына беру керек адамдарға бәрі оқысын деген сөзімді алғанда, сол басында тұру керек сөз жерге барып деген сөздермен. Түсіру деген сөздерді тұру деген сөздермен ауыстырған. Мен айтып отырмын, партия өтпей жатыр ма? Бір партияға күш салу керек десем, мына 4-ші компакт дисте квартира өтпей жатыр ма? Бүкіл покайсылы жұмыс күш салу керек. Мен бұны да ойладым, квартира неге ол жаңағы партия деген сөзді қоссақ айтамаған кішкене көбірек жала жабылатын еді ғой деп ойласам, квартира, жаңағы машина, ақша беріп сондай бірдеңе жасасам, мен жаңа экстремистік группаның спонсорына жақындай дегенмін да. Сол себеппен мынандай сөздерді маған осындай ақындар қосып қойған. Енді 5-ші 10-ы күнгі Тарым қатесінде болған 001 МТС стенограммасында. Ол жерде мен айтқан екем, өйткені ана адам естілмейді, болу керек, болу керек та естілмейді, 4-5 адам, сосын бүкіл қалаға естілмейді. Мысалы Айдос секілді сенімді адамдар бар деппін да, оны 4-ші томда былай жазыпты. Өйткені жас адамдар, бір адам туралы отқаннан кейін жас адамдар келу керек та, плохайшылшыңыз, 4-5 адам, сосын кейін бүкіл қалаға кіреді, плохайшылшыңыз, возможно, сказал Айдоспен, деп жазып қойған. Мысалы, мен Айдос секілді сенімді адамдар десем, мысалы Айдоста сенімді адамдар бар деп өзгерткен. 5-ші компакт десте мысалы, мына жерге тағып алатын деген сөзді 4-ші томға любой момент қағып алатын деп жазып қойған. Мен айтып отырмын, Қазақстан нормально, плохайшылшымыз, уже басқа деңгейге кетеміз десем, 4-ші томға кеп, біз Қазақстан нормально, плохайшылшымыз, басқа деңгейге кетеміз, басқа деңгейге уже масондармен кетеміз деп, масонмен кетеміз деп жазып қойған. Енді мен айтып отырғаным жаңағы, мынау негізінде осы мақалада көрсетілген нәрсе, пандемия, жаңағы сеуіліп жатқан нәрсе, халықтың қанша деген болып жатқан нәрселер жайында айтқанда, сеуіп жатыр, пандемия жасап жатыр деген сөзінде, сеуіл ана пандемия жасап жатыр. Осында өзгерген өте сөздер өте көп, оның бәрін жаңағы айта берсек таусылмайды. Ол үшін бір жасау керек та, томның бәрін қарастырып, қалай өзгергендерді туралы жасауға болады. Енді осы сөздерді не себеппен айтып тұрмын? Бұл өзгерген сөздерді, осы томды алып, енді біздің сарапшылар сараптама жасаған. Осында көп сөздердің мағынасы өзгертіліп, ойдан жаңа сөздер құрастырылып, жазылған стенограммалар жинастырылған 3-ші, 4-ші томда айыптау үшін негіз болған, мән жайларды растайтын дәлелдер тізбегіне енгізілген, осы стенограммаларды негізге алып, сараптамалар жасалған. Сарапшылар Дәулеткелді қызымен Жұмысова сараптамаларын 2022 жылдың 20-ші маусымындағы жедел іздестіру туралы хаттамасындағы стенограммалар мәтініне сәйкес жасалды деп, мен сотталушылармен кездескен уақыттан 3,5 ай бұрынғы хаттамаға мен кіргізген. Мысалға келтірген әңгімеде мені сөйлетіп қортынды шығарған. Кеше прокурор мырза кетіп қалды келген кезде. Кеше ол кісі айтқан болатын, ана Айдос деген сөз жаңағы алынып тасталды дейді стенограммада. Бірінші, біз осы мәселені айтқан кезде жаңағы стенограммадағы сөздерді өшіріп отырған. Сол себептен көбіне мына сотта айтылады деген нәрселерді біз айтып қалдық, бірақ сол кезде бізге мына жаңағы сарапшылардың берген стенограммасын көрсеткен кезде менің адвокатым бәрін жаңағы суретке түсіріп алған, телефонға суретке түсіріп алған, бізде барлық мына дәлелдердің бәрі қалып қалған. Сонда ана стенограммадан кейін алып тастаған нәрселерді өздері 4-ші томға салған, сол 4-ші том өзгерте алмай қалды, және сарапшыларға берген сараптамасындағы жаңа стенограмма өзгертілмей қалды. Сол себептен біз мына жерде жоқ екен, ана жерде жоқ екен деген нәрсе ол дәлел болмайды, біздің қолымызда барлық дәлелдер бар.
сарапшылар Дәулеткелді қызымен жүріс сараптамаларын жаңағы бастырған кезде 20-шы маусымдағы жедел іздестіру хаттамаларын пайдаландық дейді. Ол мен әлі сотталушылармен кездеспей тұрған кезде 3.5 ай бұрын болған хаттама. Сол жерге мені кіргіздірген, сөйтіп мені әңгіменің арасына қосқан, соған сөйлеткен, бірақ одан кейін жасалып отырған жаңағы қорқынышты шығарған кезде мен есімім жоқ, сөйлеп тұрғаным ішінде бар. Өлтіру керек деп сөйлеген мен. Бірақ Андреева маған айтады, Айдос, сен өлтіру керек деп айтпа дейді. Сонда менің атым әңгімелердің ішіндегі Айдос болып тұр, да? Бірақ енді содан қорытынды жасап тұрған кезде зерттеуге берілген коммуниканттар Андреева, Төреқұлов, Нұрланов, Күлжаханов, Елікбаев арасындағы әңгімелерде құқық қорғау органдары және әскери қызметкерлерге қатысты қандай да зорлық-зомбылық әрекеттеріне итермелеу және талқылау мақсатында компоненттер бар деген қорытынды жасайды. Бұл сараптаманың жасап отырған біздің сараптамашылардың сараптамасы. Сарапшылар әртүрлі уақытта айтылған әңгімелерден қажет деген сөздерді алып, біріктіріп диалог жасаған. Құрметті сот, негізінде бір стенограммада отырған адамдар әңгімелесіп отырған кезде әңгіменің жаңағы себеп-салдары болады. Не туралы айтып отыр? Егер бір жаңағы ОДКВ туралы десе, ОДКВ туралы айтылып отырса, мысалы, соның ең соңғы жақтарын алып, оны 3.5 ай, 4.5 ай, 2.5 ай бұрынғы болып отқан елдердің басқа айтып отқан нәрселерін апарып бүйтіп қосып жаңа әңгіме жасау, бұл менің ойымша бұл деген қылмыс. Болмаған жерде, сөйлемеген жерде, сөйлесіп отқан басқа адамдардың арасына барып, сенің әңгімеңді қосып, содан кейін сені террористі жасауға болады, экстремистті жасауға болады. Біздің сарапшылардың жасаған несі зерттеу тура осындай болып тұр. Сарапшылар әртүрлі уақытта айтылған әңгімелерді қажет деген сөздерін алып, біріктіріп, 4-ші томнан, мысалы қазір 4-ші томнан 1-ші және 22-ші стенограммалар, 1-ші стенограмма қай кезде жасалған, 22-ші стенограмма қай кезде айтылған, оны қаңтарда айтылған әңгіме. Соның бәрін біріктіріп, осындай хаттама құрастырған. Хаттама құрастырып былай жазған. Хаттамаларда және стенограммаларда Андреева, Төреқұлов, Қонарованың деп жазған. Менің фамилиям Қонар, сондықтан бұны стенограммада алып тастауға да болады. Мүмкін менен басқа біреу айтқан шығар деп, өйткені басқа фамилия тұр. Сөздерінде қазіргі билікке, үкіметке теріс жағымсыз баға беріп, оны өзгертуге, құлатуға итермелеу мағынасындағы компоненттер келтірілгенде анықталды. Ол компоненттер келесідей әңгімелер құрамынан анық байқалады деп, Андреева-ның, Төреқұловтың, Тұңғатарованың, Күлжахановтың сөздерімен қосып, 4-ші томнан алынған менің сөздерімді қосқан. Олар 16-ші қазан күні айтылған, жаңағы мен айтып кеткен сөздер, өзгертілген 4-ші томға қосылған өзгертілген сөздер. Олар мысалы, мына сайлаудың естілмейді 5-6 үлкендер. Сонда мен оны түсінбеген, не үшін бұл сөздерді маған өтірік қосқан десем, осындай жерге әкеп қосу үшін жасаған ғой. Содан кейін өзгеріске түсіп, бюроқрайға келтірілген. Соны мен айтып отырмын ғой қазір, бірінші біреулерге анау-мынау деп айтуға болмайды деген сөзді осы ана диалогтың ішіне қосып, мен былай сөйлеппін. Временный ма, мына сайлаудың естілмейді 5-6 үлкендер. Соны мен айтып отырмын ғой қазір, бірінші біреулерге анау-мынау деп айтуға болмайды деген осы үш сөйлемді қосқанда, жаңағы бірінші стенограммаға апарып, содан кейін мынандай үкім шығарған біздің сарапшылар. Қазір билікке, үкіметке теріс жағымсыз баға беріп, оны өзгертуге, құлатуға итермелеу, уақытша үкіметті орнату және оның мүшелерін белгілеу, қаңтар оқиғасына ұқсас жағдайға әкелетін іс-әрекеттер, митинг өткізу мерзімін анықтау мағынасындағы компоненттер бар деген қорытынды жасаған. Сарапшылар 23.07.22 жылы жедел іздестіру және арнайы іс-шаралардың қорытындысын қарап тексеру туралы хаттама деп, мен сотталушыларды алғаш көрген уақытымнан 2.5 ай бұрынғы Андреева, Төреқұлов, Елікбаев, Тұңғатарованың арасында болған әңгімеге менің 16-ші қазан күні айтқан сөздерімді апарып тағы айтып қаламын. Олар бермей отыр ғой ақшаны. Естілмейді. Ол жақта бір бермей отырған естілмейді. Ақшаны жинағаным ғой. Жаңа өзгертілген сөзді. Және екінші, соны мен айтып отырмын ғой қазір, бірінші біреулерге анау-мынау деп айтуға болмайды. Осы сөйлемді барлық жерге қоссам ғой, мен бұйрық беріп отыр, дерек не жасап отыр деген нәрсе сияқты барлық жерге қосқан. Мысалы, лингвистикалық талдау жасаған кезде де
сарапшылар. Сонымен айтып отырмын ғой. Еска деп мен айтамын да, сонымен айтып отырмын ғой, қазір бірінші біреулерді анау-мынау деп айтуға болмайды деп жазып, бұйрық райлы етістікті қолданған. Әңгімелесу барысында тікелей директивті тілдік актілерді қолданған деп қорытындысып, мен топтың басшысы деп көрсеткісі келген. Мен бәріне бұйрық беріп отырған. Осы жаңда осындай жаңағы әңгімелерді келтіріп, артынан бұйрық райлы қояды да. Сарапшылар мені спонсор ретінде көрсету мақсатында айыптау үшін негіз болып табылатын дәлелдемелер тізбесіне кірмеген. 3-11, 3 қараша 22 жылы стенограмманы қолданған. Бұл екінші компакт-дисктер встречасы Қонар деп аталады. Стенограмманы оқсақ, мен айтып тұрмын да, мен сіздерді 2-3 рет көрдім. 2-3 рет көрдім. Бағыда бұл мынандай бүйтеміз деген нәрселер бар. Оның бәрі былайша айтқанда фантазия сияқты ғой. Мынандай әңгіме дұрыс нәрсе емес. Банкіге келіп ақша сұрап отырғандай болды ма? Маған бір өткізіп болған нәрселері бар ма? Не сұмдық мынау? Билетін адам дегенде мен бұларды шақырып алып, мен сендерге ақша беремін дедім бе? Или мен бұларды нанимать етіп жалға алдым ба? Деген сөздерімді жазбай, жігіттермен ұрысып, қуып жібергеннен соң, жаңағы Тұңғатарова, бұл қазір продуктіге көмектесіп отыр ғой. Бізге өзімізге ақша жоқ. Оған қай жақтан көмектесеміз деген сөзімен менің ол жастарды несін бер маған 10 мың теңге салып жіберемін. Сол кезде Тұңғатарова айтады, жоқ, оған бүйтіп салудың қажеті жоқ, продуктын алып беру керек, басқа анашасына құртады дейді. Мен айтамын онда ертең не қылайын, бүгін машина келіп жатыр деп 10 мың теңге жібердім ба, жібермедім ба, ол да белгісіз. Осы 10 мың теңге айланып кеп қайта-қайта менің осы жаппай тәртіпсіздікті ұйымдастыруға спонсор болатын ниетімді көрсетеді. Сонда қай мемлекетте, қай заманда 10 мың теңге берген күннің өзінде үлкен жаңағыдай өзгеріс мемлекетте өзгеріс орнатуға болады. Бұл деген енді нонсенс. Енді саясаттанушылық зерттеу жасаған сарапшы Қожбахан өзінің сараптамасында күдікті сотталушылардың аты жөндерін атап басқа әріптермен жазады да, Тұңғатарованы белгісіз әйел деп әнші неизвестная женщина деп жазған. Енді сараптамасында ол өзінің жаңағы сараптамасын бөліп көрсеткен, қоғамда деструктивті топтарды қалыптастырып рұқсат етілмеген митингілер мен жаппай көше наразылықтарын ұйымдастыру деген бөлігінде Тұңғатарованың ертең митинг, енді халықпен сол жерге барып таныспасақ, ол возможность қой, үлкен возможность, қаңтардың 2-сінде жестко болайын деп жатыр деген сөздерін енжі белгісіз азаматшаның айтқандары деп көрсеткен. Саяси агитациялық листовкалар тарату деген бөлігінде енжі, жоқ, соны енді мен ойлап жүрмін, листовканшы стикерді жасап бер деп айтайын деп тұрмын. Стикер деген керемет, жұлып алдың, шаптадың, кете бер. Я мен сондай мен істедім ғой, рахат дүние екен, любой жерге жабыстыра саласың деген сөздерін келтіреді. Интернет желісінде картофельная пушка деген атпен белгілі қолдан жасалатын қару дайындау мәселелерін пысықтау деген бөлімде барлық стенограммалардан құрастырып әңгіме жасаған. Енжі айтады, нуфс деген не екенін түсінеді десеңізші, жаратын болғанда біз үшін қорғаныс деп есептеу керек деген сөздерін келтіріп, соңында 8-ші қазан менің офисіма келіп, Тұңғатарованың маған жаңағы картошка мед жайында айтып жатқанын жерін келтіреді. Тұңғатарова енжі дейді, анау күні айтты ғой картошканы ше, негізі сіз соны түсіндіңіз бе дейді. Оны біраз жерге барасыз, жаңағы жоқ, картошка емес, ішінде бензин болады деп маған анау жаңағы картошка медті түсіндіріп жатыр да, деп мені бір белгісіз азаматшамен картошка мед жайында сөйлесіп отырғандай көрсетіп, менің айтқандарымды, олар болмайды ғой, Тұңғатарова болмайды дейсіз бе деп, жоқ, ондай нәрсемен ойнауға болмайды, біреуге зиян, опасно деген сөздердің бәрін алып тастаған. Негізінде осы негізгі мақсаттары бұлардың картошка медті түсіндіріп отырған Тұңғатарованың есімін жасырып, мені қаруды білетін сол жайында белгісіз азаматшамен қызу талқылап жатқан адам ретінде көрсеткісі келген. Бұдан сараптамалардың арнайы тапсырыс арқылы жасалғаны байқалады. Құрметті сот, маған тағылған айып жұлдыз жорамалы секілді. Мен сотталушыларды танымайтын, олармен әлі кездеспеген кезінде 3 қазан 22 жылы аға лейтенант Шапенов ЖТ АБ-тілерінің қонармен кездесулері күтілуде.
оның барысында қылмыстық топтың құрамына жаңа жақтаушыларды тарту мәселелерін сондай қаңтар оқиғасына ұқсатып жаппай тәртіпсіздіктерді жасағансып көрсету мақсатында объектілер мен істі қаржыландырудың нұсқасын талқылаулары жоққа шығарылмайды деп шешім шығарған. Осы жоспарларын жүзеге асыру мақсатында кездесулер ұйымдастырып, осы бағытта әңгіме жүргізіп, куәлік жинаған. Осы куәгерлердің ішінде енді өздеріңіз білесіздер, Елікбаев және Тұңғатарова ғана мен жайында жаңағы Тарым кафесінде біреу жаппай тәртіпсіздік барысында ақша қаражаты керек екендігін айтқан кезде жаппай тәртіпсіздік барысында ақша қаражатын қамтамасыз ететінімді айтқандығын туралы айтқан екен. Бірақ өткендегі сотта берген куәлігінде Елікбаев сол менен өзі жаңағы құрылыс аппаратын алуға 2 миллион теңге сұраған туралы өзі сұрағандығы туралы мойындады. Тұңғатарова Тарым кафесінде менен басқа біреу сұраған жоқ, сұраған Елікбаев және сұраған Тұңғатарова ақша. Ақша болғанда да ол енді әңгімелесіп отқан кезде айтылған нәрсе. Тұңғатарованың өзі кафесінде, Тарым кафесінде маған келіп, жаңа біздің жеке қозғалысымызға спонсор таба аламыз ба деп сұраған. Ал өзі жеке қозғалысымыз деп алдын ала Андреева келмей тұрғанда біз осындай нәрсемен айналысып жүрміз. Енді офисқа келіп замандас деген фонд ашып жатырмыз. Қайырымдылық фонд, қаңтар оқиғасында ақталып шыққандардың компенсациясын алуға көмектесіп жатырмыз деген нәрселерді айтып, біздің жаңағы қозғалысымыз осындай деп маған түсіндіріп, соған спонсор іздеп жатырмыз деген сөздерді айтқан. Мен офисқа келген кезде Тұңғатарова, жұмыс істесеңдер дайын тұр, дайын фондтар бар ғой деймін, ТО, ИП ашамын десеңдер көмектесейін. Бір кошелек ашты, ақшамды көбейтіп, өзімнің ақшамен істеп беремін деген сөздерімде бірінші компактте 8-10-22 жылы жазылып тұр стенограммада. 8 қазан күні мені жиналысқа шақырып, офиске келген Тұңғатарованың өзі болатын. Ол сайлауға байланысты болатын жиналыс екендігін айтқанда, мен митингтің қажеті жоқ, сайлауға қарсы болсаңыз петиция жазып, қол жинау керектігін айттым. Тұңғатарова менің сөзімді бөліп, қол жинауды жасай береміз ғой. Одан кейін анау тағы біреуін деп, сол кезде маған жаңағы картошка мен жайындағы әңгімені айта бастады. Мен сол митингке байланысты, митингке жаңағы бірінші компактте 8-10 күні жазылған стенограммада тұр, мен айтып жатырмын, митингке естілмейді, жаңағыдай от шағу, ана картошка мөтті айтып, ол жаңа бензин болады дегеннен кейін айтылып атқан әңгіме, митингке естілмейді, жаңағыдай от шағу, бірдеңе, ол провокация, ол кезде естілмейді, ол не террорист екенін, бүйтіп жатыр деп, оны өздері әделеп істеуі мүмкін, естілмейді. Осындайларды болдырмау керек, ондай от жағамыз, анау атамыз деген нәрселерді болдырмау керек, түсіндіңіз бе, деген сөзіме Тұңғатарова былай дейді. Жо, ол мынандай, өзіміздің митингке емес, ол егер орыстар қайтадан бізге кірген кезде, ана кездегідей болса, қаңтардағыдай болып жатса, сол кезде ғана, ал былай өзіміздің қалып қой, өзіміз қолдамаймыз оны деп жауап берген. Бірінші, сол 8-і күні келген кезде барлығы стенограммада тұр. Тұңғатарова мен жиналысқа шақырып келген кезде маған былай болды. Сол сөйлесу керек, ертең 12-48 деп адресін беріп атырған. Сөйтіп өзінің ұйымдастырған лидерлердің кездесуіне баруым үшін үгіт жүргізді. Тіпті қалай да жиналысқа баруымды қалап, айла тәсіл қолданған түрі ол. Бетет, ертең келгенде дейді жиналысқа, Гүлсім тәте өзінің ерсағын айтсын, сіз мына криптовалютаны айтасыз деген сөздерді айтады. Енді қандай ақымақ адам болса да, осында лидерлер жиналған жиналысқа барып, сенің кошелегіңді, сенің криптовалютаңды ол жерде ешкімде тыңдамайды. Бірақ бұл енді жаңа қалай да болса келсін деген айласының бір түрі болған. Мені спонсор етіп көрсеткісі келгендердің негізгі мақсаттары осы стенограмма жазылған дискінің атауынан ақ байқалады. Диск встреча с валютой деп аталады. Тұңғатарова өткенде сотқа берген куәлігінде былай деді. Бізге Сағынгүл тәте, Айдос екеумізге, мен сендерге қанша жерде не болса да спонсор болып беремін. Тек қана сендер маған криптовалютамен айналысатын адамдарды алып келіңдер деді. Соның үстінде 5% биткоин беріп отырамын деді.
ешқандай митинг деген сөз болған жоқ деді. Сонда бұл жаңағы ұйымдастырушылардың негізгі қателіктері осындай ақ пен қараны ажырата алмайтын адамды, әйтеуір криптовалютасы бар, биткоины бар, бұл кісіде адам көп деп айтқан сөзіне сеніп қалған болу керек. Өйткені ең соңғы қаңтарлы кезінде барып мені осыған алып келіп отырғаны жаңағы спонсор ретінде көрсетеміз деп, бұл енді кішкене дұрыстау болмады. Ұйымдастыратын адамдардың бұл қателігі деп ойлаймын. Өйткені 5% биткоин беріп отырамын деген өздеріңіз ойлаңыздар, биткоин қанша тұрады. Сонда ол мені бір жаңағы кошелегімде биткоин деген өте көп жатыр деп өйткені ана соттағы сөздерінен ақ көрініп тұр оны. Бұл кісіде адвокат сұраған кезде жаңа айтады, ол кісіде жаңағы биткоин көп қой деді. Сотта айтқан сөзінде. Сол себепті де енді мен ойлап отырмын, ең соңында жаңағы спонсорды көрсету керек болды, сол кезде біреуді іліп әкету керек болды. Содан кейін барып жаңағы өздерінің бақтарын қойып, шақырып, осындай қайта-қайта балаларды ертіп келіп офисқа, бұл жаңағы Тұңғатарованың тікелей жасаған әрекеті деп ойлап отырмын. Ең соңында ешқандай ақша ала алмағаннан кейін, тіптен болмаса мына продуктыға ақша десеңізші деп, егер мен сол 10 мың теңгеге, егер тамақ алып беріп, оны бұлар суретке түсіріп алғанда видеоға, мына қаптап тамақ жаппай жаңағы тәртіпсіздікке шығатындарды тамақпен қамтамасыз етіп жатыр, қап-қап тамақ беріп жатыр деп те көрсету мүмкін енді. Сондықтан Тұңғатарова енді тағы бір айласа, жаңағы менен не ақша ала алмады, не жаңағы бір жиналысқа шақырып апара алмады. Енді тағы бір айласы бұл жігіттерге барып, мені сол ақша беретін спонсор ретінде көрсеткісі келген, содан барғанда жігіттерге ол кісі ақша береді, сендер жаңағы нені картошка мүйекті жасап көрсетіңдер, осындай көбірек жаса деп айтты, 50 шақты жаса деп айтты. Тіптен болмаса жаңа ешқайсысы жасамай қойған кезде, ол деген Дига сен жасап бер дейді, ол жасап бермейді. Одан кейін Тимоха сен жасап бере сал дейді, ол жасап бермейді. Содан кейін барып сіздің жаңағы военный неңіз бар ғой деп Ержанға айтады, ол да жасап, ешқайсысы жасап бермегеннен кейін балаларға айтады жаңағы, сендер осыны ең болмаса әшейін былай түсіріңдер да, суретін түсіріп жібере салыңдар Андреевға. Сосын маған қарай жібереді. Ол кісі айтып жатыр, сөйтіп біреусін жасап берсеңдер, мен өзімнің балаларым мен қалғандарын жасап аламын деп айтты деген сөздері де бар стенограммада. Сөйтіп жаңағы ешқайсысы жасамай қойғаннан кейін бұл каша нені өзі Ержанды өткенде сотта естігеніміз бойынша Ержан Төреқұловты шақырып алады, сөйтіп екеуі базарға барып, өз қалтасынан ақша төлеп, жаңағы картошка мен еттің бүкіл бөліктерін алып, несіне сумкасына салып үйіне кетеді. Негізінде жаңағы қару жарақтан шығып жатқан картошка мен еттер сол өздерінің жасаған картошка мен еттер деп ойлаймын мен. Сондықтан құрметті сот, бұл маған тағылып жатқан айыптың ешқайсысы дәлелсіз. Мен бірде бір дәлелді көрмедім. Енді жаңағы спонсор ретінде көрсеткісі келді, ол да мүмкін емес, өйткені ешкімге ақша берген емес, ешкімнен ақша алған емес. Тек қана айтқаным, мен жаңағы егер сендерге көмек жұмыс орнын ашып беру керек болатын болса, көмек керек болатын болса, туа ашып беру керек болатын болса, көмектесейін. Және жаңағы кошелек ашып қой. Барлық жерде айтып жатқаным сол, кошелек ашып қой, тіптен өзің төлеп саған ашып берейін деген нәрселерім тұр. Сондықтан мынау барлықтарыңыз көріп отырсыздар, бұл қолдан жасалған нәрсе, әрі десе өте ұқыпсыз жасалған нәрсе. Маған тағылып отырған жаңағы айып менің бір-екі рет өмірімде бір-екі рет көрген адамдармен біріктіріп, мен бір экстремистік топтың мүшесі ретінде, бұнда ешқандай бір жерде бірде бір дәлел жоқ. Сондықтан мен сізді осының ақ қарасын ажыратып, әділ шешіміңізді айтады деп сенемін. Сондықтан ақтауыңызды сұраймын.